шымкентке беби бокс қажет бұл туралы қалалық мәслихат депутаты нұрғазы бұқарбаев мәлім оның айтуынша бұл түсік жасатудың және балаларды көшеге тастаудың алдын алады медициналық мекемелерде немесе қаналарда беби боксты орнатса әйелдер баласын жасырын түрде қалдыра алады ал дәрігерлер мұнда түскен баланы сигнал арқылы біліп отырады балаға бірінші медициналық көмек көрсетіліп содан кейін балалар үйіне жеткізіледі ал мәселе көтеруші депутат егер заң рұқсат етсе -та қалған бірінші баланы асырап алуға дайын мен бұл сұрақты қалалық денсаулық сақтау басқармасына жолдадым тәжірибе жүзінде қарасақ осыған дейін тастанды балалар болды әлі кездесет кездеседі біз төрт бесеуін тауып алдық ал біздің таппағанымыз қаншама қаншама жастар аборт жасатып жатыр біз оны білмейміз де бұл қоғамның ортақ мәселесі Бейби бокс жайында заңды қарап шықтым егер оған баласын тастап кетсе автоматты түрде сәбиді қамқоршысы жоқ ретінде балалар үйіне тапсырады оны қайта асырап алуға мүмкіндік жоқ мүмкін бұл ескі заң шығар егер рұқсат берсе отбасыммен келісіп асырап алар едім себебі айтып қана қоймай үлгі көрсете білу керек депутаттың айтуынша шымкентке төрт бес беби бокс жетеді мұндай қораптарды емдеу мекемелеріне орнатуға мәслихат бюджеті де жеткілікті ол бір адамның өмірін сақтап қалу бүкіл қоғамның жемісі екеніне сенімді ал заңгерлер егер анасы сәбиді нәресте қорабына тастап кететін болса іс жүзінде баладан бас тартатынын айтады баланы қамқорлыққа алу бойынша мәселені әкім шешеді ал маңызды сұрақтар туындаса сотпен шешіледі бұрын анасы табылса ата құқынан құқығынан бас тартатын қағаз жүзінде жазып беру керек еді егер бей -бей бокс қойылса оған уақыт құртудың қажеті болмайды заң жүзінде бұл баланың анасы жоқ болып саналады бұл керек түне себебі балалар құқыста қалғанша аман болғаны дұрыс қазақстанда бір ғана беби бокс орнатылған ол 2020 мың жылы алматы облысындағы ауруханалардың біріне қойылды бірақ денсаулық сақтау министрлігі өкілдерінің айтуынша құрылғыға сұраныс жоқ оған екі жылдан бері бірде бір бала қалдырылмаған біздің мақсатымыз әйелдің баласын тастап кетуіне жол бермеу атана болуды жоспарлағанда алғашқы медициналық санитарлық көмектен бастап әйелді босануға дейін қалай дайындалу керектігін баланың оларға қаншалықты қажет екенін әңгімелесе отыра дайындаймыз былтыр шымкентте екі рет тастанды бала табылды оның бірін студенттер ойын алаңынан тауып алған нәрестеге медициналық көмек көрсетілді десе де сәби суықта бүлгерген. анасы табылды бірақ сәби балалар үйіне табысталды содан жарты өткеннен кейін жұмысшылар қоқыс жәшігінен сәбидің өлі денесін тапты оны шүберекке орап сөмкеге салып кеткен ол кезде де анасы табылды мұндай әйелдерді екі бап бойынша жауапқа тартады баласын қауіп қатер құшағында қалдырғаны үшін айыппұл салынады немесе түзету жұмысына тартылады ал баласын өлтіргені үшін төрт жылға дейін бас бостандығынан Mayor Lada.